Іскерлік бағыт, бизнес бағдар және ұтымды уақыт, алда өтетін алқалы жиындардың аңдатпасын айтып, келелі кездесулерден хабардар етеміз. Назарларыңызда бизнес афиша. Сәуірдің 17 мен 18 күндері Мәскеуде салааралық форум өтеді. Ауқымды шараясында қатысушылардың жалпы отырысы мен секциялық жиындары ұйымдастырылады. Бұған қоса ғалымдар пікірі сарапқа салынатын конференция өткізу жоспарда бар. Қазірдің өзінде форумға қатысушылардың тізімі жасақталған. Онда үкіметтік орган өкілдерімен бірге мемлекеттік тапсырыс аясында жұмыс істейтін кәсіпкерлік құрылым басшылары бар. Жалпы іскерлік бағдарлама салааралық ынтымақтастықты арттырып, жүйелі жоспарды бекітуге бағытталған. Сәуірдің 24-ті күні Алматыда білім, иммиграция, мүлік және бизнес саласын қамтитын ауқымды көрме конференция өткізіледі. Халықаралық жиынға әлемнің 25 мемлекетінен баратын 100-ден астам компания өкілі қатысып, іскерлік келісім жасасады. Айта кетейік, аталған шара өндіруші мен тікелей тұтынушы арасындағы байланысты арттырады. Себебі көпшілік назарына ұсынылатын көрме алаңында B2B және B2C форматында келелі кездесу өткізуге мүмкіндік зор. Ал сәуірдің 23-тен 26-сына дейін Парижде бизнестің қауіпсіздігі мен қорғанысы тақырыбында 3-ші халықаралық конференция өтеді. Ауқымды шарада нарық тұрақсыздығының кәсіпкерлік саласына тигізетін кері әсері кеңінен сөз болады. Тақырып төңірегінде баяндамашылар пікірі ортаға салынып, қауіптің алдын алу жолдары ұсынылады. Аталған шараға банктер мен сан алуан компания басшылары және ақпараттық қауіпсіздікке жауапты мамандар шақырылады. Бұл алдағы күндері өтетін маңызды оқиғалардың аңдатпасы, әрдайым іскерлік кездесулеріңіз нәтижелі аяқталып, батыл бастамаларыңыз жүйелі жүзеге ассын.